Ассалаумағалейкум, жігіттер! Бүгін ақпанның 15-і, бүгін соңғы күн, қоян мерзімін жабылуы. Балдар бастап кетті. Тамашалап, бізбен бірге каналға тіркеліп отырыңыздар, лайк басып. Я мына жерде мана келдім да, тік мына жерге тұра қалдым, тік мынау атып шықты. Мынаны басып жібердім. Эдуард жібердім, Эдуард екі рет атты, тигізе алмады дейміз. Есет біреуін алған, әне Есет келе жатыр. Так, пока бір қоян. Мына жақта ат арбада төрт қоян бар. Ат шанада ат арба. Че, Есет, с полем? Взял, да? Молодец. Я иду, сен тигізе алмадың ба, не? Қарамадың ба ізінен жүріп? Тимейді. Патрон кетті слабый. Неге? Вообще Қашып кетті ма, не? Көрдің ба, қашып жатқан? Спокойно кетіп қалды. Ақылдауға қояр екен вообще. Я мынау ұқсап инфаркт болып қалған жоқ па? Инфаркт айттым ғой. Қайда қоянды көрсет? Молодец. Атқанын көрдің бе? Жоқ, байқамай қалдым. Так, короче, пока алтау. Екі, міне, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Пока алтауын алып тұрық. Қазір көремін. Біздің жігіттер, стрелоктар. Есет, hello. Иду. Руся, брат. Орлик. Қара маған. Охот жасайтын жерлер, кошаралар. Короче, былай міне ат шанада келе жатырық, қараңдар. Қара, Руся, брат. Закрытие охоты. Эду! Курдос, қайдасың? Есетжан, қайдасың, как ты? Біздің водитель. Evet, шынды болып жатыр. Ат шана басына келе жатырмыз. Охотаны жаптық. 15-і 2026, февральдың 15-і 2026. Давай, жігіттер, болжалымыз алты қоян. Жарайды. Қырып тастау міндетті емес, жаранға да керек. Давайте.